Атыраудағы жалғыз облыстық аурухана апатты жағдайда тұр. Ширек ғасыр бұрын салынған емдеу мекемесінің қабырғасы қақырап, едені тесілген. Есік терезеден жел соғып, төбеден су сорғалайды екен. Ал ақылаттылар тозық жеткен жерден науқастарды қабылдауға мәжбүрміз деп мұңдарын шақты. Медицина мамандары ғимаратқа күрделі жөндеу жұмыстарын жасайтын уақыт жетті деп отыр. Әріптесім Жұлдыз Тілеухан мұнайлы өлкедегі жалғыз көп салалы аурухананың жағдайын өз көзімен көріп қайтты. Соны 1960 жылдары салынған облыстық аурухананы ақ халаттылар жамап шаршағандарын айтады. Тозығы жеткен нысан апатты жағдайда тұр деп науқастар да жиі шағымданады екен. Себебі жаңбыр жауса төбеден су сорғалап, есік терезеден жел гуілдейді және ғимараттың қабырғасы қақырап, сылағы түсіп жатыр. Ал қуықтай тар палаталар адам шошырлық күйге түскен. Енді жағдайлар жаман, ескілі зәне ғой. Мәнде жерде терезеде жел бүлдейді. Сонасын жерде біреу өте қиынды болды. Болса, әлде де бір кішілей кеңейтіп бар. Науқастарды емдейтін медицина мамандары қыста терезені қымтаумен әлекке түсеміз дейді. Себебі бөлмелердің іші азынап кетеді екен. Оған қоса емдеу мекемесінде дәретхана мен бөлме жетіспейді. Центр өте көп. Бізде туалеттің аз болуына байланысты сосын мысалы 20 пациентке 1-2 ғана туалет, сосын әр жаңбыр жауған кезде мысалы кішкене судың өтуі, қабырғалары кішкене құлап жатыр. Жалпы айтқан кезде мына аурухананың осы мына ескі зданияның жағдайы нашар деп айтуымызға болады. Яғни жұмыс жасау ең бірінші пациенттердің өзіне қиыншылық әкеледі, условияның төмендігі. Сосын терезенің почти 50-60%-нен жел ызғары соғып отырады, скотчтап тастаған. Облыстық аурухана ғимараты негізгі үш корпустан тұрады. Алғашқы нысанның қабырғасы осыдан 57 жыл бұрын қаланған. Бүгінге дейін аталған ауруханада күрделі жөндеу жұмыстары мүлдем жүргізілмеген. Бас дәрігер дабыл қағып, талай табалдырықты тоздырғанын айтады. Нәтижеге тек биыл ғана қол жеткізгендей болдым деп отыр. Барлығы да жөндеуді талап етіп отыр. Себебі бұлардың барлығы да күрделі жөндеу көрмеген. Тек қана бәрі текущий ремонтпен жүргендер. Қазіргі кезде мына екі ғимараттың проект сметалық документациясы жасақталды. Қазір экспертизада. Экспертизадан осы наурыз айында шығады. Содан кейін конкурс арқылы ремонтқа тұруға жоспарлап отырмыз. Әрине сыртқы келбеті өте ескі, мысалы ескі зданияның. Ол 67 жылғы, артқы беттерін көрсеткен әрине. Ал енді ішкі жақтарда ол жылуы бәрі сақталған. Ну, конечно, терезелерінен жел кетіп тұр, төбесінен азғындай су кетіп тұр. Яғни көп салалы облыстық аурухана ғимаратының жөндеу жұмыстарына жобалық сметалық құжат дайындалып, сараптамаға жіберіліпті. Соның қорытындысына сәйкес нақты шешім қабылданбақ. Жалпы медициналық мекемеде жыл сайын шамамен 30 мыңнан астам адам түрлі ем-дом шараларын қабылдайды екен. Жұлдыз Тілеухан, Фархат Тәжібаев, Информбюро, Атырау облысынан.